Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев биыл іссапармен Сербияға барады. Бүгін бұл туралы Қазақстанның Венгрия, Сербия және Македониядағы елшісі Нұрбах Рүстемов мәлімдеді. Бұдан бөлек осы елдің премьер-министрі Александр Вучич Астанаға келеді деп күтілуде. Мұның бәрі екі жақты қарым-қатынасты дамытуға ерекше серпіліс береді дейді дипломат. Айту керек, Қазақстан мен Сербия арасындағы дипломатиялық байланыс 1996 жылы орнаған. Арадағы барыс келіс пен алыс берістің көлемі былтыр 56 миллион ақш доллары шамасында болды. Екі ел арасында өзара сенімді қарым-қатынас орнады. Сауда экономикалық байланысты айтатын болсақ, біз баш салығынсыз сауда саттықпен айналысып келеміз. Елбасының Сербияға сапары қарсаңында үкімет аралық комиссияның отырысын өткізу көзделіп отыр. Онда біз іскерлік кеңесті бекітеміз.